Димаштың ізімен отандасымыз Әділхан Макин Беларусь елінде өткен Славян базары байқауында жеңіске жетті. Екі күн бойы ерекше талантымен вокалдық мүмкіндіктері үйлесіп, кәсіби орындаушылық деңгейімен актерлік шеберлігі жарасым тапқан Әділхан Макин қазылар алқасының ең жоғары бағасына ие болды. Қазақ әншісі залдағы 6000-нан астам көрерменмен тікелей эфирде тамашалаған миллиондаған фестиваль жанкүйерінің ыстық ықыласына бөленді. Конкурстың алғашқы күнінде Әділхан «Озеро надежды» әнін шырқады. Сонда Хакім Абайдың 175 жылдық мерейтойы қарсаңында «Көзімнің қарасы» әнімен көпшіліктің көңілінен шыға білді. Нәтижесінде 180 ұпайдан 178 ұпай жинап гран-при иегері атанды. Айта кетейік, бұған дейін бұл беделді байқауда қазақстандық өнерпаздардан тек Димаш Құдайберген топ жарған болатын. Әділхан 1994 жылы Петропавл қаласында дүниеге келген. Жастайынан өнерге құштар бала, осы уақытқа дейін көптеген өнер сайыстарына қатысты. Ұлттық арнада өткен Қазақстанда осы байқауында финалдық кезеңге дейін жеткен. Ал биыл Болгарияда поп-рок орындаушылар арасында өткен Сарандев 2019 халықаралық жастар фестивалінде бірінші орынды иеленді. Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясының 4-ші курс студенті жайлы ұстаздары өте жоғары пікірде. Әнді тыңдарманға жеткізу стилі ерекше, әрі өзі еңбекқор әнші дейді. Сондықтан оның бағындыратын белестері бұдан да биік дейді олар.